Ассалаумалейкум, мен құрметті көрермендерім. Машинада қайырлы күн. Қалайсыздар? Тауықтарыңыз қалай, жақсы ма? Біздің тауықтар. Бүгін 29 майдың. Бүгін біздер 5 жұмырт қалдық. 9 тауықтан 5 жұмырт қалдық бүгін. Нормально көрсеткіш. Общий атишті осқаны 10. 4 адлер. 5 тамаши тауық бар. Пока нормально көрсеткіш. Енді ойлап отырмын. Мынаның ішін қаптайын ба деп. Осының ішін қаптауым керек. Қазір қолым тимей жатыр. Өзім енді кеше YouTube сабақтарын видеоға түсірейін деп, енді барлығын дайындайын ба деп не істеп жатырдым. 5-20 шығу керек болған. Ноутбугым жасамай жатыр қазір. Ноутбугымды қарап жатырмын. Ноутбугымды істеп алғаннан кейін YouTube сабақтарын түсіремін. Содан кейін потом қысқа жақын осының ішін қаптайтын жаным осы түгел. Мынадан бәрін түгел қаптап тастаймын. Төбесінде қаптау керек походу. Ысылық кіреді, салқын бат. Мынаның бәрін қаптап бүйтіп. Мынадан бүйтіп тоға келіп мына свет тұрады. Үлкен лампочка қондырамын, қыста жылы болсын болды. Сонымен қораның шызың болады ғой. Мына есікті де алып тастайтын шығармын деп ойлап тұр, мына есікті. Мына жерден қаптап, мынандай кішкентай есік жасап қою керек болған деген. Астын жауып, кішкентай есік төпішті кіретін қылып. Сонда нормально болады да, ертең нән есік, мына үлкен есіктен ертең жел көлейді. Пока нормально. Күн жанып тұр, қораның іші ыстық. Тауықтарға әлсін-әлсін салқын су беріп отырмын. Ыссы соғайды бізге күн деген. Күнде кешкісін 6-да шығарып жіберем. 8-ге дейін жүреді. 8-де өздері қораға кіреді. Содан кейін қамап тастаймын. Оған дейін тауықтар қорада тұрады, жұмыртқа туады до конца. 6-ға дейін. Таңертеңнен бастап 6-ға дейін жұмыртқа туады. Жалпы не бұрын 4-те шығарып жіберетін, онымен кеше бір тауықты 4-те шығарып едім, бір тауық өр жаққа туып тастаған да, ана жақта туыштың артына туып тастаған. Содан кейін жаман үйреніп кетеді. Ол дейтін ертең мен мысалы күнде әуейте 4-тен шығарып жіберсем, именно сол тауық сол жаққа ұрып туатын болады. Содан кейін 6-да шығарам. 6-ға дейін туатын тауықтардың барлығы туады. Содан кейін барып шығарамыз. Енді жоқ дегенде күніне енді 4 жұмыртқа, 5 жұмыртқа қалам. Өзі солай тауықтар бір күн біреу туса, бүгін біреу тумайды. Любой тауық солай деп ойлаймын енді. Пока нормально көрсеткіш жақсы. Твай. Әзірге осы Атиш өзінің жұмысын жасап жатыр. Енді ертең тағы бір нәрсе ойлап отырмын, енді бір су лас-лас болып қалады, қайта-қайта мына бір-бірін қуғанда. Оның су тамшылап ағатынды жасап қою керек. Негізінен соны кішкене ойлап отыр, қазір кішкене қол тимей жатыр да. Соның барлығын жасайтын. Енді YouTube сабақтарын бастайын десем, енді ноутбук жасамай қалды. Қазір кішкене олса да проблема болып отыр өз басымда. Сол себепті видеода енді постоянно шығып отпайды. Енді күн ара шығатын шығар видео YouTube'қа. Қол тигенше түсіріп отырамын ғой. 1 сағатымды сіздерге видео түсіруге болса да арнап. Әзірге көріспейміз келесі видеода. Жақсы сау болыңыздар.